Күзгі жиын терім аяқталған соң мол дастархан жайып, еңбектің жемісін көпке паш етуге арналған мерекелер әр ұлтта да бар. Кешегі жексен бүгіні Украин халқының Сорочин жәрменкесін облысымыздағы сан түрлі ұлт өкілдері бірге тойлады. Орталық саябақта өткен достық мерекесіне облыс аудандарынан да тұрғындар арнайы келіп, көңілді шараның шырайын ашты. Украин халқының Сорочин жәрменкесі ұлттық бояуы қанық мереке. 2006 жылдан бері облыстағы Еднания этно-мәдени бірлестігі өкілдері осы шараны жыл сайын Оралда ұйымдастырып, жомарт күздің мол тартуын жайы жұртшылығына сыйлауды дәстүрге айналдырған. Мерекеге қала басшылығы мен Қазақстан халқы ассамблеясы Батыс Қазақстан облысында жетекшілері арнайы келіп құттықтады. Достықтың мызғымас мекеніне айналған жайық өңірінде 10 000-нан астам украин ұлтының өкілдері тұрады. Өңірдегі 6 мәдени орталықтардың мүшелері жас ұрпақты бауырлас халықтың тарихы, өнері мен салт дәстүрімен таныстырып, елдегі татулықты қадірлей білуге баулуда. Риченко ұжымы Зейнелов ауданындағы 40-тан астам ұлт пен ұлыстар арасындағы іргелі орталық украин халқының салты мен өнерін паш етіп жүр. Біз Сорочин жәрменкесіне жылда келіп арнайы қатысамыз, өз өнерімізді ортаға саламыз. Өңір халқы өте тату тәтті ғұмыр кешуде, лайым солай болғай. Орал қаласы да маған ұнайды. Өнерпаздарға үлкен қошемет танытуда. Бұл жолғы шарада Тасқала, Зеленов, Теректі аудандарынан келген өнерпаздар жәрменкенің көрігін қыздырды. Бұл мереке достықтың айқын айғағы. Украин халқында өңірде мекен еткен барлық ұлт өкілдеріне шын пейілдермен дастархан жайып құрмет көрсетеді. Ұлттық тағамдарымызды дайындап, қолөнерімізді, мәдениетімізді көрсетеміз. Бұл жолғы мейрамда өте көңілді өтуде. Саябақтағы жәрменкеде жергілікті өнім өндірушілер мен қолөнер шеберлерінің көрмесі ұйымдастырылып, жиналған жұртшылық сазды бағдарламаны тамашалады. Осымен 11-ші рет өткізілген Сорочин жәрменкесі бірлігі асқан халықтың достығы мен жарасымды татулығын тағы бір дәлелдей түсті. Ұлықпан Елеу, Рүстем Ишанов, Нұржан Ғимыранов, Қазақстан, Орал телеарнасы.